білім мен ғылым саласындағы халықаралық серіктестікті дамытудың маңызы зор. Бұған Өскеменде өткен халықаралық ғылыми конгрессте баса назар аударылды. АқШ, Еуропа мен Азияның бірқатар елдерінен келген өкілдер жаһандану дәуірінде отандық және шетелдік білім ордаларының бірлесе жұмыс істеуі нақты нәтижеге жеткізетінін атап өтті. Сондай-ақ Қазақстанда енгізіліп жатқан үш тілде білім беру жүйесінің дұрыс қадам екенін де тілге тиек болды. Ал мұндай байланыстар егемен еліміздің көшбасшыларын қалыптастыруға зор септігін тигізді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жаңаша ойлау салты Қазақстанның үшінші жаңғыруына негіз болғалы тұр. Потенциал студенты Казахстана огромный. Қазақстандық студенттердің әлеуеті өте жоғары. Біздің университет сол жастарды көшбасшылыққа болуды көздейді. Бүгінде түлектеріміз елімізде ғана емес, әлемнің түкпір-түкпірінде лауазымды қызметтер атқарып жатыр. Себебі бәсекеге қабілетті көп тілді мамандар қашанда сұранысқа ие.